Азаматтардың құқығын қорғау және оны қалпына келтіру басты назарда. Жыл басынан бері мемлекеттік қызмет істері агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментіне 100-ден аса шағым түскен. Басым бөлігі жер қатынастары, сәулет және қала құрылысы, халықты әлеуметтік қорғау саласына қатысты. Азаматтардың шағымын қарау кезінде 10-ға жуық мемлекетті қызмет алушының құқығы қалпына келтірілді. Бірі Талғар ауданы тұрғынының мәселесі. Бұл іспен айналысқан адвокаттың айтуынша проблема сәулет және қала құрылысына қатысты туындаған. Ажан жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің заңды өкілі ретінде Талғар аудандық сәулет және қала құрылысы бөліміне эскиздік жобаны келісу бойынша құжаттар тапсырған болатынмын. Алайда заңды негіздерсіз эскиздік жобаны келісуден бас тартты. Бұл жөнінде мен мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттігінің Алматы облысы бойынша департаментіне шағыммен жүгіндім. Шағымның нәтижесінде бұзылған заңды құқықтар қалпына келтіріліп, эскиздік жобаның келісімін алдық. Мамандар ақпарынша, мұндай жағдайларға жол берген 20-дан аса адамға 43 әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама толтырылған. Осы 1-90-да әкімшілік хаттама толтырылды және мемлекеттік қызмет алушылы, қызмет көрсетушілерге жоспардан тыс тексеру жүргізген болатын. Қазіргі таңда енді 1-90-да 21 лауазым тұлғаға қатысты 43 әкімшілік хаттама толтырылып, мемлекет кірісіне 2,5 миллион теңге айыппұл өндірілді. Айта кету керек, шағым 15 жұмыс күн ішінде қаралады. Барысында тиісті тексеру жұмыстары жүргізіліп, мүмкін болған жағдайда азаматтардың құқығы қалпына келтіріледі. Биылғы бақылау аясында 15 іс-шара өткізіліп, 1800 бұзушылық анықталып отыр. Ақбота Оралқызы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.